Мұнай-газ министрі Карабалин Ұзақбай Сүлейменұлы одан әрі Орал қаласының салтанат сарайына бас сұғып жастар өкілдерімен кездесті. Естеріңізге сала кетейік, 2012 жылы тәуелсіздік күніне орай ашылған әсем ғимараттың құрылысы мен мұнай-газ қорымен жұмыстана отырған белді қарашығанақ әлеуметтік бірлестігі айналысқан болатын. Бағдарлы құны 5 миллионға бағаланатын сарай белгіленген мерзімнен 3 айға ерте қолданысқа берілгенді. Жалпы аумағы 6000 текше метрді құрайтыны, ал диаметрі 17 метрге жететін күмбезден көмкеріліп, ұлттық нақышпен безендірілген әсем ғимаратқа жиналған жастар іссапармен келген Ұзақбай Сүлейменұлын емін-еркін жарқын қарсы алып, сұхбат үстінде көкейдегілердің мұнай газ және энергетика кешені ұйымдастырылған қауымдастығына байланысты сауалдарына жауапты алып үлгерді. Ұзақбай Сүлейменұлы, сізге қойған сұрақ, менің білуімше бізде газ жетпейтін жастарға қалған үлкен форум бар. Осында отырған кейбір жастарымыздың бірі білсе, көбісі білмейді. Бұл зияткерлік алаң, компаниялар өз араларында білімдерімен, ал үкіметтік ұйымдармен пікірлерін алмасады. Онда министрлер, олардың орынбасарлары да қатысады. Бүгінгі күні толғандырып отырған мәселелерін қозғап, үкіметке тікелей жолдайды. Ал басқа жерде олайша бар қиындықты төтесінен қоюға ешкімнің батылы жетпес еді және түсіністік болмас еді. Бұл бәрін ұжымдық түрде талқылап, ассоциация үкімет алдына тапсырма қойып, шешім шығаратын өте маңызды құрал десек те болады.